Жерін даулаған әйел әділдік іздеп арнамызға келді. Оңтүстік Қазақстан облысы Сайрам ауданының тұрғыны Күлән Бейсенбиева жылдар бойы кезекке тұрып үйіргелік жер алған. Алайда бәзбіреулер сол жеріне жалған құжат жасап, сырттай сатып жіберіпті. Қазір жердің жаңа қожайындары екі қабатты үй салып жатқан көрінеді. Бес баланың анасы мәселені айтып, құзырлы органдардың табалдырығын тоздырғанмен еш нәтиже шықпады деп отыр. Күлән Бейсенбиева үйіргелік жерін 9 жылдан бері даулап жүр. Айтуынша, 2003 жылы заңды түрде алған жерін сол ауылдың бір тұрғыны сырттай сатып жіберген. Отағасының жол апатына түсіп, мүгедек болып қалғанын пайдаланғандар жалған құжат жасатты дейді. Бас сүйегін ашып, миына операция жасалған науқастың документін алдап алып алады. Төлекбаев Асыл дегеннің жаңағы кісінің жалған документ жасап береді. Сатып алу, яғни купле продаждың. Мәселені айтып, аудандық сотқа шағым түсіргенімен заң өкілдері екінші тараптың пайдасына шешім шығарған. Осыдан кейін жаңа қожайындар Бейсенбиевтердің тұрғызған шағын баспанасында бұзып тастапты. Бір таңданарлығы екі бөлмелі үйді сүруге сот орындаушылар емес, жергілікті полицейлер жұмылған. Содан бері әділдік іздеп бармаған жеріміз жоқ, ешкім бізге құлақ асар емес деп ашынады арызданушы. Біздің барлық құжаттарымыз облыс кадастр, рай кадастр, барлығы рай прокуратураның жаңа бізге берген анықтамалары бойынша біздің жағымызда заң. Ал құрылыс жүргізіп жатқан азамат болса, құжаттарының заңды екенін айтады. Мен заңды март айында сатып алғанмын. Құжатымен бәрі документі заңды. Заңды бойынша салып атырмын. Бұл іске қазір прокурорлар араласты. Дейтұрғанмен қадағалаушы орган өкілдері де жердің нақты кімге тиесілі екенін ашып айта алмай отыр. Алдағы сот отырысында белгілі болады дейді. Бейсенбиеваның бұрын салынған құрылысын бұзу туралы сот шешімі бойынша жаңағы белгілі бір тәртіп ережелерді сақтамаған Ташметовтің әрекетіне қатысты қылмыстық қозғалған. Бұл жерде нақты адамға қатысты емес, әзіргі таңда оқиғаға қатысты қылмыс қозғалды. Бес баласы бар отбасы облыстық соттан да әділдік болмады деп кассациялық сотқа талап арыз түсірді. Қажет болған жағдайда жоғары сотқа да шағымданамыз деп бекініп отыр. Осылайша отбасыға тиесілі жерді қайтарып алуға барын салмақшы. Айнұр Ақпаева, Нұрлан Нұрбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, оңтүстік Қазақстан облысынан.